Балбақ мектебінің 1А сынып оқушысы Ерғали Әлихан. Мұқағали. Мұқағали Мақатаев. Отан, Отан, сен болмасаң нетер ем? Мәңгілікке. Мәңгілікке бақытсыз болып өтер ем. Өмірден бұл өксуменен кетер ем. Құс. Құс ұясы жыртқыш әнсіз болмайды. Отансыз. Отансыз жан өмірінде оңбайды. Өзін өзі. Өзін өзі қорлайды да сорлайды. Тірі адамға. Тірі адамға сол қайғы. Өмір сүрер. Күн көреді. Күн көреді әкесіз де анасыз, өмір сүрер әйелсіз де баласыз. Ал. Ал отансыз нағыз сорлы панасыз. Әрине. Білесің. Білесің бе отанның сен не екенін? Екі отан жоқ. Екі өмір жоқ. Екі өмір жоқ. Әрине жоқ. Әрине жоқ. Екі өлім. Екі. Екі отан жоқ, жалғыз отан мекенің.